Еліміздің солтүстігінде жарысқа бара жатқан мектеп оқушылары мен дене шынықтыру пәнінің мұғалімі жол апатына ұшырады. Апаттан оқушылардың ұстазы оқиға орнында бірден көз жұмған. Ал төрт оқушының екеуі алған жарақаттарынан ауыр халде ауруханаға түскен. Жол апаты Явлинка және Заречный ауылдары арасындағы тас жолда болған. Бұл аудан орталығынан 1 шақырым жерде ғана. Оқиға орнында бірнеше көліктердің соқтығысқандығы анық байқалады. Өйткені автокөліктердің бөлшектері айналаға шашылып кеткен. Бірінші көліктегі төрт оқушы мен дене шынықтыру пәнінің мұғалімі қазақ күресінен облыстық жарысқа бара жатады. Қатты көктайғақтан көлік қарсы бағытқа шығып кеткен. Көлік рөлінде болған жаттықтырушы Руслан Үркешев сол жерде қайтыс болады. Ал төрт оқушының екеуі ауыр жарақат алады. Екеуі өте көп жерден жарақат алып, жамбас сүйектері сынған, оған қоса психологиялық түрде қатты шошынып қалған. Жол апатынан қатты зардап шеккен екі оқушыны аман алып қалу үшін ақ халаттылар 3 сағатқа дейін ота жасаған. Ал ауруханаға жеткізілгенде ес-түссіз болған екеуі енді өз-өздеріне келіп жатыр дейді дәрігерлер. Белгілі болғандай көлікте болған 15 пен 17 жас аралығындағы үшеуі Ленин орта мектебінің оқушылары мен біреуі облыстық спорт интернаттың тәрбиеленушісі. Қайтыс болған Руслан Өркешев те Ленин орта мектебінде ұстаздық еткен. Мұғалімнің өз көлігімен неге жолға шыққанын өзіміз де білмейміз. Бұйрық бойынша аудандық спортшылар бірігіп, бір автобуспен шығу керек еді. Мүмкін барлығы жеңіл көлікке сиятын болғандықтан мұғалім өзі жеке апару туралы шешім қабылдады ма деп болжап отырмыз. Мектепке тиесілі шағын автобус болған, бірақ неге екені белгісіз жаттықтырушы оқушыларын жарысқа өзінің жеке көлігімен алып жолға шыққан. Ал бұйрық бойынша арнайы көлікте ертіп жүретін арнайы органдарда болуы тиіс еді дейді мамандар. Олар обысты газель көлігімен және жол патрульдік полиция қызметкерлерінің ертіп жүруімен жолға шығулары керек еді. Олай болмағанын өзіміз апат болған соң ғана біліп отырмыз. Қазақ күресінен өтуі тиіс болған жарысқа дене шынықтыру және спорт басқармасы мұрындық болған. Яғни ұйымдастыру шараларына да олар жауапты екен. Дегенмен қазір арнайы комиссия қай мекеменің кінәлі екенін анықтап жатыр. Руслан Құсайынов, Данияр Сүлейменов, Информбюро, солтүстік Қазақстан облысы.